Баршаңызға қайырлы күн қыздар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге кешкі асқа идея болсын, өте тойымды әрі дәмді болып шығатын тағамның рецептісін ұсынғым келіп отыр. Бұл тағамды жаппасай немесе үнді тағамы деп те атап жатады. Сондықтан видеоны асықпай, міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жанында қоңырау шабатырмасын басып қойды ұмытпаңыздар. Ең алдымен ыдысқа жарты стакан су, бір жұмыртқа, бір шай қасық тұзды салып, тұз ерігенше жақсылап араластырамыз. Оның үстінен онды міндетті түрде електің көмегімен өткізіп салып, бірінші осылай қасықтың көмегімен барлығы біріккенше кішкене араластырыңыздар, одан кейін қолдың көмегімен иле отыра кішкене қаттылау қамыр илеп алатын боламыз. Бұл біздің қамырымыз бешбармақтың қамырына ұқсайтын болып шығады. Дайын қамырды целлофанға салып, 15 минутқа тындырып қоямыз. Осы кезде подливасын жасап аламыз. Қазанға кішкене май құйып, етті майдалап турап, жақсылап қуырып аламыз. Менде жылқының еті, сіздер сиыр етін пайдалансаңыздар да болады. Үстінен пиязды, сәбіз, болгар бұрышын түрпішті етіп турап, барлығын жақсылап қуырамыз. Оның үстінен помидорды қоссаңыздар да болады. Және де бір ас қасық томат пастасын қосып, картошканы да түрпішті етіп турап салып, барлығы жақсылап араластырғаннан кейін үстінен су құямыз. 2-3 стакан су құйсаңыздар жеткілікті. Бетін жауып, қатты қызғаннан кейін барып, астын төмен отқа қойып, бір 20 минуттай қамырымыз дайын болғанша қуыратын боламыз. Бізде етіміз кішкене пісуі қажет. Ендігі кезекте қамырымызды жайып бастаймыз. Бірінші осылай қолдың көмегімен жақсылап басып, оқтаудың көмегімен де үстінен осылай төрт шетінен бірінші басып аламыз. Одан кейін қамырды оқтауға орай отыра, қатты күш салмастан екі шетінен ғана баса отыра қамырды жайып бастаймыз. Қамырды қатты жұқа, қатты қалың етіп жайып жібермейміз. Бешбармақтың қамырына жайғанда етіп жаямыз. Одан кейін үстіне сұйық майды жағып, барлық шетінен бір келкі етіп тиетінде жағып шығамыз. Пышақтың көмегімен дәл видеодағыдай бөліктерге бөліп жасаймыз. Және де осылай бірінші бетін екінші бетіне орап шығамыз барлығын. Оның үстінде кішкене майлап жіберіп, видеода көрсетілгенде пышақтың көмегімен бөліктерге бөліп шығамыз. Көлемін өздеріңіз білесіздер. Үлкен ғып жасағыларыңыз келсе, үлкен-үлкен етіп, немесе майдарақ жасағыларыңыз келсе, кіші-кіші етіп кесіп шықсаңыздар болады. Достар, менің каналымның дамуына өз үлестеріңізді қосып, дәл осы видеома лайк басып, астына өздеріңіздің түсінбеген, білмеген жерлеріңіз болса, пікір ретінде жаза кетіңіздер. Енді кезекте қамырларымызды подливаның бетіне ақырындап қойып шығамыз. Дәл видеода көрсетілгендей, менің подливамның суы кішкене көп болып кетіпті. Астындағы қамырлар езіліп кетуі мүмкін. Сондықтан да өздеріңіздің подливаларыңыздың суын кішкене аздау етіп қойыңыздар. Барлық қамырды салып шыққаннан кейін астын баяу отқа қойып, бетін жауып, 30 минут шамасында пісіріп аламыз. Піскен қамырлар бір-біріне жабыспай өте оңай алынады. Ыдысымызға, тарелкамызға салып, ортасына подливасын салып, әдемілеп, сәндеп, укроп, көкпияз сеуіп, отбасыларыңызға ұсыныңыздар. Міндетті түрде дәл осы тағамды жасап көріңіздер. Өте тойымды әрі дәмді болып шығады. Сіздерге видеом ұнады деген ойдамын. Сіздермен болған арайлым.